Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Добро пожаловать на урок русского языка в 3 классе. Урок номер 33. Тема «Народная мудрость». Сегодня мы с вами начнем новый раздел «Предания старины глубокой». Народная мудрость, халық даналығы. Сегодня на уроке ты научишься участвовать в речевой ситуации, слушать и понимать текст, пересказывать его по плану. Узнаешь, что такое картинный план. Задание номер 1. Разыграйте диалог, продолжите его. Ребята, вы знаете, что такое народная мудрость? Это сказки, песни, загадки, пословицы. Они передаются от старших к младшим, от одного поколения к другому. В сказках добро всегда побеждает зло, а пословица – это краткое, мудрое выражение. Ребята, а какие сказки и пословицы вы знаете? Произноси правильно. Сказка, сказка, сказка. Звук «з» произносится как «с». Загадка, загадка, загадка. Звук «д» произносится как «т». Народная мудрость, халық даналығы. Теперь переводим этот диалог на казахский язык. Балалар, сендер халық даналығы деген не екенін білесіңдер ме? Бұл ертегілер, әндер, жұмбақтар, мақалдар. Олар үлкендерден кішілерге беріліп отырады, бір ұрпақтан екінші ұрпаққа. Ертегілерде жақсылық әрдайым жамандықты жеңеді. Ал мақалдар бұл қысқа даналық сөздер. Балалар, сендер қандай ертегілер мен мақалдарды білесіңдер? Задание номер 2. Просмотрите картинки, назовите сказки. Вспомните, что такое сказка. Сравните, совпало ли ваше определение с определением в учебнике. Страница 165. Сказка – занимательный рассказ о необыкновенных героях, событиях и приключениях. Ертегі дегеніміз ерекше кейіпкерлер, оқиғалар және бастан кешкен оқиғалар туралы қызықты әңгіме. Первая картинка – это сказка «Пустыня и верблюд». Бірінші суретте шөл, дала мен түйе ертегісі. Вторая картинка – это сказка «Почему у ласточки хвост рожками». Екінші суретте қарлығаштың құйрығы неге айыр ертегісі. Третья картинка – «Жадный бай и алдаркөсе». Үшінші суретте «Сараң бай мен алдаркөсе ертегісі». Задание номер 3. Прочитай заголовок сказки и слова. Предположи, о чем пойдет речь в сказке. Ертегінің тақырыбы мен сөздерді оқып, ертегіде әңгіме не туралы болатынын болжа. Лиса и коза, түлкі мен ешкі, бежала, провалилась, прыгнула, выпрыгнула, осталась. Мы предположим. Предположаем. В сказке речь пойдет о хитрой лисе и козе, которую лиса обманула. Коза провалилась в яму, а лиса выпрыгнула из ямы. Задание номер 4. Послушай казахскую народную сказку. Подтвердилось ли твое предположение? Қазақ халық ертегісін тыңда. Сенің болжамың дұрыс шықты ма? Бежала лиса и провалилась в глубокую яму. Түлкі жүгіріп келе жатып, терең шұңқырға құлап түсті. Никак не могла она выбраться. Бұл жерден еш шыға алмады. Шла мимо коза. Жақын маңнан ешкі өтіп бара жатыр еді. Она хотела пить и искала воду. Ол шөлдеп, су іздеп келе жатты. Увидела коза в яме лису. Ешкі шұңқырдағы түлкіні көрді. «Эй, лиса, что ты там делаешь?» – спросила коза. «Эй, түлкі, сен онда не істеп тұрсың?» – деп сұрады ешкі. «Здесь прохладно, есть чистая вода. Бұл жер сап-салқын. Таза су бар», – деді түлкі. Обрадовалась коза, что можно напиться воды, и прыгнула в яму. Шөлім қанатын болды деп қуанған ешкі шұңқырға секіріп түсті. Лиса быстро прыгнула на козу и выбралась из ямы. Түлкі жылдам ешкінің үстіне секіріп шығып, шұңқырдан шығып кетті, а коза так и осталась в яме. Ал ешкі шұңқырдың ішінде қалып қойды. Не зря в народе говорят, халық бекер айтпайды,
Не верь лжи, не наживешь беды. Өтірікке сенбе, сонда басың бәлеге қалмайды. Новые слова, жаңа сөздер. Яма, яма, шұңқыр. Не верь лжи, өтірікке сенбе. Ложь, обман. Ложь, өтірік, алдау деген сөз. Прочитай сказку, о чем говорится в начале. Какие события описаны дальше? Чем закончилась сказка? Ертеңні оқы. Басында не туралы айтылады? Сосын қандай оқиғалар болады? Ертегі немен аяқталады? В начале говорится, что лиса бежала и провалилась в глубокую яму. Она не могла выбраться из ямы. Какие события описаны в ней дальше? Шла мимо коза. Она хотела пить и искала воду. Увидела коза в яме лису. «Эй, лиса, что ты там делаешь?» – спросила коза. «Здесь прохладно, есть чистая вода». Обрадовалась лиса, что можно напиться воды, и прыгнула в яму. Чем закончилась сказка? Ертегі немен аяқталды? Лиса быстро прыгнула на козу и выбралась из ямы, а коза так и осталась в яме. Найди слова действия, которые относятся к лисе. Түлкіге қатысты іс-қимылды білдіретін сөздерді тап. Напиши их в тетради. Бұларды дәптеріңе жаз. Слова действия. Лиса бежала, провалилась, не могла выбраться, прыгнула, выбралась. Задание номер 5. Рассмотрите картинки к сказке. Определите последовательность событий. Подберите к каждой картинке предложение. Напишите в тетради. Ертегіге салынған суреттерді қарап шық. Оқиғалардың последовательность, бірінен соң бірі қайсысы тұратынын анықта. Әрбір суретке сөйлем таңда. Оларды дәптеріңе жаз. Первая картинка, на первом месте должна стоять картинка А. Картинка А – это лиса провалилась в яму. На втором месте должна стоять картинка В. Это предложение «Лиса обманула козу». Түлкі ешкіні алдап түсірді шұңқырға. На третьем месте, үшінші орында, должна стоять картинка Б. Коза осталась в яме. Ешкі шұңқырдың ішінде қалып қойды. Сегодня на уроке я узнала, что такое картинный план. Я научилась слушать и понимать текст, пересказывать его по плану. Ребята, на этом мы закончили этот урок. До свидания, до следующих встреч. Каналға тіркеліп алыңдар.